Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге мен Сары Мысық және менің каналыма қош келдіңіздер. Иә, бүгін біз YouTube'ға видео салып жатқанына уже көп болмады, достар. Өте көп уақыт болды, өйткені менің каналым әлі дамымай жатқаннан кейін видео түсіргім келмеді. Иә, бүгін енді тағы бір рет видео түсірейін деп шештім. Да, бүгінгі видеода көріп тұрғаныңыздай, мен тағы бір модты басып алған болатынбыз, және бұл мод динамит мод болатын. Иә, достар, бүгін біз динамит модқа обзор түсіретін боламыз. Видеомыз бастамай жатып лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Әдеттегідей, ал біз ендеше видеомызды бастаймыз. Көріп тұрғаныңыздай, менде бірнеше динамиттер бар. Бірнеше дегенде 12 динамит бар. Мінекей, қалғандары мына жақта. Бүгін біз осыларды жарып және олардың қандай екенін тексеріп көреміз. Иә, мен бұл модты басқаным уже көп болмады, барып оны кеше ғана басқан болатынмын. Бүгін осы видеода осы мод жайлы көрсететін боламыз да. Так, бірінші модымыз бізде X4 дейді. Бұл өте мықты сияқты. 4 десе мықты динамит дейді. Да, біз бұны жару үшін бізге қазір. А, бұны жарады екен. Мына достар, қараңыздар, кәдімгідей күш жарылды. Бірден 4 динамиттің жарылғандай жарылыпты мына жер. Көріп тұрғаныңыздай, менде кішкене осындай аралдар бар. Осы аралдарды жарып тексереміз. Так, келесі динамит, да, бұны түсінбедім. Ағылшынша жазылып тұр барлығы. Да, бұны жардық, қалай жарылатынын көрейік. Шамасы мықты жарылатын болу керек. Ебай, достар, қараңыздар. Блоктардың бәрі ұшып кетті. Еще от жағы жіберді мына жерде. Керемет. Уже менде уже Майнкрафт қатып жатыр. Мынаның бәрін жарамын деп менің телефоным қатып кетуі мүмкін деп ойлаймын. Өйткені менің телефоным онша мықты емес. Бұл негізінде мықты телефондарға басуға болады бұл модты. Так, келесі мод, келесі динамитті тексерейік. Аха, бұл тез жарылады екен. Бұда уақыт жоқ демек. Келесі X2 дейді. Бұны тексеріп көрейік. Аха, дәл осындай жарылады екен. Келесі динамит біздің мында қызыл динамит екен. Бұны тексерейік. Ебать, достар, бұл қараңыздар, от, иә, бүкіл жерді өртеп жіберді, қараңыздар. Мына жерді жарып көрейік енді. Келесі тағы сондай X бір жол су шығара ма, сондай бірдеңке. А, жоқ. Бұл жерді жарып, жерді телепорттап жіберді, қараңыздар. Еще тағы. Ебать. Осындай екен. Мында қатып жатыр. Так, келесі динамит тексерейік, кішкене мына жаққа қарай барып. Так, бұдан басқа менде тағы да динамиттер бар, бірақ олар басқаша. Және соларды да тексеретін боламыз бүгін. Осы видео көп лайк жинайтын болса, мен видеоларды тағы да тексере бастаймын. Так, бұл мен жарылса осындай эффекті береді екен. Басқа ешқандай жарылысты көріп тұрған жоқпын. Көріп тұрғаныңыздай, өте жай жүріп жатыр. Так, уже аяқталды. Так, келесі динамитті тексеріп көрейік. Мына динамиттер көбейіп кеткен. Қараңыздар, бір емес бірнеше жарылып кетті. Еба, уже қатып жатыр, қараңыздар. Ебать. Уже загрузка жүріп жатыр мынаның. Мынаны остров жоқ болып кетті, қараңыздар. Бір аралды жарып жіберді. Кеттік, мына дәу аралға қарай барайық. Иә, бұдан да күшті динамиттер әлі бар деп ойлаймын. Қалыңдар өте мықты деп ойлаймын. Келесі біздің динамиттер. Достар, мына қара, мына жасыл динамит өте мықты деп ойлаймын. Өйткені мен бұны бір рет жарып көрген болатынмын. Және ол өте мықты екен көрдім. Бұл бұрынғы, аха, бұл да сондай тез уақытсыз жарылады екен, не? Төрт бір бәле, төрт түсі дейді. Мынау не? А, бұны түсінді, бұл динамит емес. Бұл Бұны не істеуге болады? Так, бұл түсініксіз екен, жарылды ма, жоқ болып кетті ма, бірдеңке істеді. Болмаса жердің астын жарып жіберді ма? Так, бұлар түсініксіз екен, мина ма, сондай бірдеңке. Ал достар, енді біз ең мықты динамитті жаратын боламыз. Мына аралдың несі қалай, қаншалықты күшті екенін көретін боламыз қазір. Мінекей, қараңыз, ультра мықты динамит, ең мықты динамит осылардың арасындағы. Ал қазір мықты жарылыс болады, уже міне уже қатып жатыр. Ебать, достар, мынаны қараңыздар. Ебать, кәдімгі атомдық бомба жарылғандай жарылды, мынаны қараңыздар. Ебать, қараңыз, не деген жарылыс мынау. Опять беріп жатыр, мықты жарылыс болды, қараңыздар. Уже менде Майнкрафт уже қатты. Қазір телефон уже сынып қалмаса болды. Так, уже жарылыс әлі болып жатыр. Қазір мынаяқтың бәрі жоқ болып кетуі мүмкін. Ебать, уже бәрі жарылыс, түтін шығып жатыр. Мәссаған, ана жақта әлі жарылыс болып жатыр. Мен уже қимылдай алмай жатырмын. Мына жарылыс қашан тоқтайды, а? Уже әлі жарып жатыр, қараңыз, екінші уже көтеріліп кетті уже. Уже аяқталды, қараңыздаршы, не деген дәу шұңқыр. Ебать, достар. Мынандай жарылысты көріп беріңіздер. Мінекей, достар, осындай жарылыс болды бізде. Мынаны қараңыздар, өте күшті жарылыс болды. Бүкіл жерді жарып жібердік, енді өте алысқа кету керек. Мінекей, достар, мен уже жарылыс болған жақтан уже кетіп қалдым. Көріп тұрсыз, осындай тап-таза өте жақсы жер тауып алдым. Қараңыздар, мына жерге үй соқсаңыз өте керемет болады. Қараңыздар, неткен тап-таза. Иә, выживание еткен кезде бұндай жерлер табылмайды. Бүгін біз осы тегіс жерді жарып тесіп тастайтын боламыз. Көріп тұрсыздар, мен барлық динамиттер бітті. Енді біз осындай динамиттерді жарып бітеміз. Мынандай динамиттер. Бұлар қазір менде бар. Қараңыздар, осындай динамиттік қарулар, бомбалар, тағы да жарылғыш заттар өте көп. Бүгін біз осыларды тексеретін боламыз. Так, бірінші мыналарды тексеріп көрейік. Бұларды лақтыра ма, сөйтетін болу керек. Так, қалай істейтін оларды? А, өйстіп лақтырады, мен оны лақтырып жібердім. Аха, жарылыстар осындай екен. Бұлардың қызыл андай жарылыс, жасыл одан қаттырақ жарылады екен. Дәл динамит суға түсіп кеткен екен. Көк динамит ше. Аха, бұл одан мықтырақ жарылады екен, мынау ше. Бұл енді ең қатты жарылатын болу керек, өйткені бұл ең төртіншісі. Иә. Иә, достар, бізде осындай лақтыратын динамиттер екен бұлар. Қараңыздаршы, тегіс жерді жарып тастадық. Так, келесін тексерейік. Келесі бізде мындай қару бар. Шамасы бұларды ататын болу керек. Мынаны тексерейік. А, бұда ол жоқ па сондай екен. Ебать, достар, қараңыздар, біз жарып жібердік. Мә, менде уже қатып жатыр. Мыналарға атып көреміз ба? Мәңгі. Ебать, мынадан да мықты жарып өткен. Так, видеомыз ұзақ болмасын дегенде тез-тез жарып тастайық. Так, мынаны жарып көрейік. Так, бұл кішкентай жарылыс көрсетті. Мынау да сондай. Қатты жармайды енді бұлар онша. Так, лақтырып тастайсақ, бізге қажет емес. Мыналар қажет емес. Мыналарды тексеріп көрейік, бұлар қатты жарылады екен. Шамасы бұлар кішігірім динамиттер, былай қарап тұрсаңыздар. Мысалы, мынау мина сияқты бірдеңке. Аха, мина екені көрініп тұр. Мынау не? Бұл газ ба, сондай бірдеңке газ болған сияқты. А, жоқ, өйстіп жарып өткен. Бұлардың бәрі обычный гранаталар, көріп тұрғаныңыздай әртүрлі. Да, мынау вообще тым жармады. Мынау байқы жоқ болып кетті. Мынаны қараңыздар, бөтелкені қараңыздар. Иә, бұл осындай бомба бар екен, бұның барлығы. Мынаны лақтырдым. Бұл уақытпен сияқты. А, жоқ, бұл осындай екен ғой. Осындай эффекті берді бізге, тым көрсетпейтін жан жақты. Және қап-қараңғы қылып көрсететін. Келесісін жарып көрейік. Қақ шығып кетті. Ебать, достар, қараңыздар. Мынау портал ашып жіберді ма, не істегенін түсінбей қалдым. Уже менен ары уже қуып жатыр. Ана түсініксіз портал ашып кетті, сөйтіп кетті. Мынау жарып өткен. Аха, бұл. Та бұл шығарады екен, көріп тұрғаныңыздай. Мынау өсіп жарып жатыр. Иә, аха, болды, сондай ана ақ бұл, мына түтін бұл екен. Мінекей достар, көріп тұрғаныңыз, бүгінгі видеода мен барлық динамиттерді жардым. Ең мықтыларын көрдік. Көрден жан-жақтан уже тесіліп кетті. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Мынағымызға лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Видео өте ұзақ болып кетті. Ал сіздермен болған мен Сары Мысық. Егер осы видео көп лайк жинайтын болса, мен тағы да осындай қызықты модтарға обзор түсіретін боламын. Ал сау болыңыздар.